Жақында Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармония сахнасында үнді билерінің кеші өтті. Біздің заманымызға дейін 400 жыл бұрын пайда болған бұл ырғақты би бағытын Қазақстанда соңғы 10 жылда дәстүрлі үнді билерінің орталығы ұлағаттап жүр. Аталмыш шара Қазақстан мен Үндістан арасында орнаған дипломатиялық достық қарым-қатынастың 25 жыл мерейтойының құрметіне ұйымдастырылған. Кеш барысында Қазақстанның дәстүрлі биі мен үнді биі бір сахнада тоғысты. Биыл Үндістан мен Қазақстан арасында дипломатиялық достық қарым-қатынастың орнағанына 25 жыл. Біз бұл айтулы датаны елеусіз қалдыра алмадық. Қос мемлекет осы уақытқа дейін біраз салада ымыраға келіп, кәсіптерін дөңгелетіп отыр. Енді міне өнерімізде қабысып, қосылып жатса, достығымыз беки түседі деген сенімдемін. Би қойылымдарының авторы Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Ақмарал Қайназарова. Саналы өмірінің біраз бөлігін дәстүрлі үнді билерін зерттеуге арнаған өнер магистрінің әрбір биі Натия Шастра шығармасынан алынған. Шара қонақтарының арасында оның жеке табынушылары мол. Мен бүгін мұнда Ақмарал Қайназарова өнер көрсетеді дегенді естіп келдім. Мен өзімді бимен айналысқаныма көп болды. Кезінде Ақмарал маған үнді билері жайында көп айтып, менің алғаш рет Үндістанға сапар шегуіме септігін тигізген болатын. Бүгін қазақ пен үнді билерін сахнаға билеп шыққан қыздардың көпшілігі кәсіби бишілер болмағанымен концерт көңілімнен шықты. Үндістан елшілігі бүгінгі шарада өнер көрсеткен дәстүрлі үнді би орталығының бишілерін өз еліне қонаққа шақырды. Олар өнерпаздарға үнді халқының байырғы салт-дәстүрін танытып, жергілікті тұрғындардың тұрмыс тіршілігімен шете таныстырмақ. Осы концерт әрине Үндістанда да өтеді. Бүгін келетін қонақтарымыз бәрі оны көріп, біз осы концертімізбен Үндістанға барамыз. 25 март, 27, 28, 29 марттарда барамыз. Аталмыш шара үнді жерінде жалғасады. Ыстық аймаққа екі аптаға сапар шегетін біздің бишілер Чанай қаласы мен ел астанасы Нью-Делиде бірнеше би кешін өткізуді жоспарлап отыр. Толғанай Талғатқызы, Елдар Мұқаш, Күлібоян, Алматы.